облыста жыл басынан бері екі жүз сексеннен астам пәтер ұрлығы тіркелді оның сексеннен астамында баукеспелер үйге есік терезесін бұзып кірген өңірде аталған ұрлық түрі өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда шамамен жиырма сегіз пайызға азайған полиция қызметкерлерінің айтуынша баспананың тоналуы көп жағдайда тамыр таныстармен қосылып ішімді ішудің салдары кей жағдайда үй иелері есікті кілттеуге ұмытып кетеді үйді ұрылардан қорғаудың тиімді тәсілдерінің бірі бейнебақылау жүйесін пайдалану нысанның жеке ұйымдармен күзетілуі де аталған статистиканың төмендеуіне ықпал етіп отыр қазіргі уақытта облыста мың екі жүзге жуық пәтер мен жер үй күзетіледі